Нұрсұлтан Назарбаев атап өткендей, Қазақстан қиын қыстау кезеңді басынан бірінші рет кешіріп отырған жоқ. Мемлекет бұрынғыда экономикасын өрістетіп, алға жылжуы тиіс. Серджио Бурхард Каза Италия компаниясының өкілі. Ол итальяндық кәсіпкерлерге Қазақстанда бейімделуіне жағдай жасап көмектеседі. Оның пікірінше, әлемдік дағдарысқа қарамастан қазақ елі шетелдік инвесторларға ең қажеттіні, яғни тұрақтылықты қамтамасыз ете алады. Prosegue i suoi programmi, certo con un respiro. Қазақстан бүкіл әлем үшін қиын қыстау кезеңде қадамын баяулатпайды. Сіздің келдіріңіз өз бағдарламаларын орындап, алға қойған мақсатқа қарай жүйелі жылжып келеді. Ол капитал, технология мен түрлі ойшылдарды тарту жоспарлары. Және бұл өте көреген саясат. Шетелдік инвесторлар оны сенімділік белгісі деп біледі.